Сәлем, достар! Бүгін мен сіздерге қалай телефоннан YouTube аккаунт ашу керек екенін үйрететін боламын. Ең алдымен YouTube'қа кіреміз. Енді оң жақ төбеге қарасақ, біздің Google аккаунтымыз тұр. N деп тұр, міне. Соны басамыз. Енді осы жерде «Мой канал» дегенді басамыз. Осы жерде «Создать канал» дегенді бассақ, YouTube'тан канал создавать етіледі. Бұл жерде «Имя» деп тұр. Бұл жерде өзіңіздің атыңыз тұруы мүмкін. Оны өзгерту үшін қаламды басып, міне, осы жерден өзгерте берсеңіз болады. Мысалы, міне, мен осылай ашқым келіп тұр. Фото профиліне өзіңіздің суретіңізді қойсаңыз болады. Ал енді «Создать каналды» басамыз. Міне, «Канал создан» дейді. Канал создавать етілді. Енді оң жақты басамыз, «Мой каналға» кіреміз. Міне, сізде YouTube каналы ашылды. Енді YouTube каналымен жұмыс жасай берсеңіз болады. Каналға тіркеліп, лайк басып